Иә, ашық айту керек, жаңағы Динараның алған әсері де ақылға, менің ойымша, жаңағы көрсетілім мен медиа өмір көбірек маңызды сияқты деген дүние ойланып қалатындай жай. Оның үстіне бұрыннан танитын Мәриямға аяқ асты ғашық болып қалуы. Жігітте таңдау болды. Бота не Мәриям, екеуінің де енді оқырмандар сандары аз қыздар емес, көзге түскен қыздар. Бірақ Ботаның қазір жеке өмірінде барлығы жақсы, өзінің жүріп жүрген жігіті бар. Сол себепті Мәриям қалып тұр ғой енді. Бірақ өкінішті. Маған қатты ұнап тұрған жоқ маған. Қалай ойлайсың енді? Мәриямды танитын, бір адамдай танитын, жаңағы Камила ретінде жауап берші. Мәриям келе? Мәриям өте непредсказуемо деп айтайыншы. Болжау өте қиын Мәриямның қадамдарын, келуі де мүмкін, келмеуі де мүмкін, айта алмайды екен. Енді сенен де артық Мәриям танитын адам ретінде сұрайын. Кенже, Мәриям келе ме? Мен ойымша негізі мен білетін Мәриям кемейді деп ойлаймын, бірақ енді жеке өмірінде қайтадан махаббат жалғастырғысы келсе, онда ақыл вариант қой. Келеді деп ойлаймын. Келесі бір вариант ретінде қарауы мүмкін. Қызық. Микрофон неге жеткізбейсіздер? Сұрап отыр бағаналы бері, сұрап отыр. Жоқ әлде Жансаяға микрофонды бермейміз деп шештіңіздер ме? Байкот болды ғой деп. Иә. Мен ойлаймын, Мәриямды келеді деп, себебі оның да статистикасы қазір түсіп қалды ғой, сол үшін көтеру үшін келеді. Жоқ, мен айтамын. Келсе, Жансая дәл қазір келу керек. Иә, өйткені менің ойымша шымылдық жабылатын сияқты. Иә, дәл қазір. Иә, сонымен шымылдық жабылды. Ақыл дайынсың ба? Ақылға Мәриям келді. Дайынмын. Қайтадан ортаға шығуға? Менің ойымша Шахмырза бұл жолы ақылға емес, үміткер бұл жолы Заринаны таңдап келген сияқты, көптен бері отыр ғой, күтіп осында. Жоқ, макияж жағып келген екі қыздың бірі болғандықтан бәлкім Заринада болуы мүмкін. Мүмкін, немесе кеше келген Ақботаға келуі де мүмкін. Экранға назар аударайық. Тұрақты, тұрақсыз. Тұрақты, тұрақсыз. Егер сіз өз сезіміңізге тұрақты болсаңыз, үміткер таңдады, кеше келді, бүгін үміткер бар. Талай қыздарымыз жылайтын сияқты қазір. Алғашқы таныстығы қалай болады? Алғашқы үміткері, соңғы үміткер болу ықтималдығы бар ма? Жарнамадан кейін. Жүрген, жаңағыдай бақылап жүрген, осы моментті күтіп жүрген бір жігіт келді деп ойлаймын жалпы. Негізі маған көрермендерден бір кісі жазған етін, Қырғызстаннан, Бишкектен, менің мінім сені көріп қатты ұнатып қалды, жақын арада барады деп. Бәлкім Қырғызстаннан. Бірден, бірінші күннен бастап сөйтіп жазып жатыр ма? Жаңағыда сырымен бөліскен едім, жаңағыда айтып жатырмын да, сырың неде, кейбір қыздарына жерде бір айлап отырады кәдімгі үміткерді күтіп. Сен келдің, бірден келді. Мен үшін таңғалатын жайт емес, негізі қыздарға да қарап отырсаңдар, негізі әдемілік жағына ұтып кететін Бота деп ойлаймын, осы жерде отырған қыздардың арасынан. Бір күн келді, ертесінде әдем болып кетті, енді Жанел... Кенже, қыздарды бөлмей қойш, не ақ бөлі өтсің үйтіп, қазір қыздарды ренжейді. Бөлі емес, үйткені қыздар қазір іште бір өкініші бар, не себепті Ботаға келеді, не себепті бізге келмейді деген. Шахмырза, мен айтайын. Оны мойындай білу керек сияқты. Мен осы кезде айта кетейінші, Кенже, сен өзің сана сезімің төмен, үйтіп қыздардың бәрін бөліп отырған шығарсың. Иә, Бота әдемі, ол өзінше әдемі. Мында отырған қыздардың бәрі өзінше әдемі жаным. Келмеген адамдарға үміткер скоро келеді. Сен өзіңнің үміткеріңе еге болып, Айжан екеуің аралығында не бар екенін шешіп ал, одан кейін қыздарға қашан үміткер келеді, келмейді, соны шешесің. Жоқ, кеше ғана Жанелді әдемі деп отырған адам еді, бүгін ой өзгере қалды Кенженің. Ботаға сұрақ қойсам бола ма? Иә, Бота, ой, кішкене ыңғайсыз, өзіңді сезбейсің ба? Өйткені қазір жігіт келеді, а сен гүлің жоқ қалтыңда, қолыңда. Ыңғайсыз емес пе кішкене? Қап. Енді сізге алып келемін. Просто білмей қалдым, бірінші күннен үміткер келеді. Иә, екінші рет. А, мен саған гүл беріп едім ғой, қайтарасың ба? Бере салайын. Или ақшасын ба? Ақшасын таба алсам беремін. Меруерт. Шахмырза, мен осы жерде Бектасқа айтқым келіп отыр да. Жаңа YouTube сұхбатта айтып жатыр да, мысалға Меруерт әлі үміткер жоқ дейді да. Сен айналайын, өзіңе қара баршы, сен өзің шақырдың ғой үміткерді. Ал мені таңдап, мысалға екі үміткер өзі келді. Сенің ол жерде сөйлейтін жөнің жоқ, түсіндің ба? Және жаңағы көйлекті қайтарсаң, ертең ақ келеді саған. Меруерт, Шахмырза, мәселе санында емес, сапасында деп ойлаймын. Көйлекті қайтар.
көлікті қайтарамын, е. Мен айтамын, киіп болған екен, не керегі бар оның? Киіп киіп алып, соң басына қабылдамауың керек ол киімді. Сен екі сөздің басын құрауды үйреніп алып, мен жарай ма бірге ақыл айтып тұрып? Сен оны кимей жатып айтуың керек, олжас керек емес. Маған ақыл айтатын адам сен емессің, түсіндің ба? Жоқ, Бектас, олжас қайтар. Жандар, жоқ, қыздарды айтып отырым, болды. Жоқ, Бектас, олжасқа қайтар, олжас өз киіп алады, себебі қыздарға қол көтереді ғой, сонда сылап ақ. А, сол көйлекті айта кетейін, Шахмырза. Өзі жоқ адамды, бүйтіп артынан жалындау. Шахмырза, мен сол көйлекті айта кетейінші, нәзік мен сөйлеп жатыр едім. Ол көйлекті Шынарға кигізіп маған алып келген екен. Сол үшін, ол көйлектің маған түкке де қажеті жоқ, мен оны бермей лақтырып жіберсем ба деп ойланып отырмын. Мүмкін Шынардың өзінен алған шығар ол көйлекті. Бутигі бар ғой. Шынарға кигізіп алып кепті, я мен оны естіп отырмын. Сол қалып кеткеннен кейін саған алып кеп берген ғой саған. Бектас, сен аузыңды жапшы, қатын құсамай. Мен қатын құсап отқан жоқпын, мен саған конкретно айтып отырмын. Үйіңді жинап жүре берсен, түсіндің ба? Болды ғой, мына жерде Бектастың майдаланып кеткенін көріп отыр ғой, бетіңе кремің жағып отыра берші. Қандай үмітке келгені туралы әңгіме айтып болып жатыр еді мына жақта, меруерт туралы емес. Меруерт маған қарап әңгіме айтып отыр ғой, мен жалғыз меруерт емес. Сен бастадың соны ютубта, түсіндің ба? Жарайды қыздар, ұрыспаймыз, тыныштық. Иә, болды, қойыңдар. Үміткер күтейік одан да. Дайынсың ба? Дайынмын. Бір ішкі сезім бар ма, алғашқы үміткерім соңғы үміткерім болады деген? Иә. Yeah. Бар ма? Иә. Yeah. Енді лайым солай болсын деп тілейік. Аумин. Алғашқы таныстығы, алғашқы үміткері, қандай жігіт келіпті, бірге көрейік, қарсы алайық, келіңіз. Камила, енді білмейм, ботаға қалай, бірақ біздің қыздардың жарысы вау деді. Ассалаумағалейкум. Вау деді, е? Істемейді ба? Деді, деді, е, деді. Даусыңыз естілмей қалды ғой деймін, қайтадан қайталасаңыз. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, мен Қырғызстаннан келіп отырмын. Е, ойнап отырмын. Тараздыкымын. А, қалжың ба? Е, қалжың. Қош келдіңіз, қай жақтан келсеңіз де. Тараз қаласынанмын. Қай жақ? Тараз қаласынан. Уже Сен де Тараздан ба? Иә, Тараздан. Жерлесің келіпті. Әуелі бірақ атыңызды біліп алсақ жақсы болады. Дәулет есімім. Дәулет. Дәулет. Мхм. Жасыңыз? 18-де. Оу. Жас шектеуі бар еді сенде, иә? Нешеде? 19 еді. 19. 19-дан басталған ба еді? Бір жас кішкентай. Айттым, бір жас. 3 жас кішкентай еді, 19-ның өзі нормально. Мхм. Жарайды. А, немен айналысасыз? Осы Алматы қаласында жұмыс жасаймын. Үйдегілермен, сенімен. Дәулет, бүгін тамақ ішпедіңіз бе, білмеймін, бірақ даусыңызды шығармасаңыз, мына жерде танысу өте қиын болады. Қорқып отырым. А? Сасқалақтап отырым. Сасқалақтама, даусыңды шығар, кәдімгідей, нық-нық. Баритоның мен, даусың мен, қыздың жүрегін бауырауды бастасаңшы, сонымен есімі Дәулет, жасы 18-де, басқасын түсінбедім. Таразда? Осы Алматы қаласында жұмыс жасаймын. Аха, кім боп? Өзімнің ағам кәсіптерінде бірге қасында жүрмін, нағашы ағаларым ғой. Нағашы ағаңның кәсібіне көмектесіп жүрсің? Иә, осы Қалқаман қаласы, негізі Алматыда өскенмін. Алматы қаласында, Қалқаман деген районда, сол районда кішкентайымнан өскенмін. Ауылым Тараз, бірақ енді Тараздың қасында. Тараз дейді ғой енді. Рум Дулат. Рум Дулат. Дулаттың ішінде? Нақты руыңыз қандай? Ау? Нақты руыңыз кім? Дулаттың ішінде Бесторсық. Ботпай. А сенш? Ошақты тас жүрек. А, ошақты. Ошақты тас жүрек. Мә, Нұрсұлтан сені білмей кәдімгі тиісіп жүр екен ғой, енді тиіспейтін болады. Соған байланысты. А? Енді тиіспейтін боласың. Нағашымыз бол, маған тиіспейін. Қарындасың. Қазір үнді сериалы басталады. Бауырым деген сияқты әңгімелер, иә. Негізі, екі қазақ 5 минут сөйлесе туысқан болып шығады ғой, түсінікті. Тараздың жігіттеріне көзқарасың қалай? Кейбір мысалы, оңтүстік өңірдің тумалары қыздар әсіресе. Бұлай айтады ғой, е, мысалы, Шымкенттің қыздары, мен Шымкентке тұрмысқа шықпаймын ешқашан. Шынар, сенде бар ма ондай? Жоқ, мен мүлдем жер таңдамаймын. Маған негізі бірақ батыс жақ болса қатты қуанатын едім, бірақ Тараз болса да қуаныштымын. Тараз болса да қуаныштымын. Неге батыс дейсің? Мен батыс ұнайды маған қатты, андай мұнай бар, ақшалар көп. Иә, күшті. Сен үшін материалдық жағдай маңызды емес дедің, е? Жоқ, маңызды.
өз-өзіне жеткілікті болса, мені толықтай қамтамасыз етсе, етсен үйленгеннен кейін әлбетте. Бірақ прям бай, шірген бай болу керек демеймін. Главное, чтоб еңбектенетін, алдыға жылжитын адам болса болды. Нағашысының қолында жұмыс істейді. Иә, әкемді мен араласам, бірақ алыстан. Әкеммен араласам, бірақ алыстан араласам. Бұлай негізі нағашыларым қолында өскем. Ой, даусыңнан айналайын, естідік қой. Нағашыларының қолында өсіпті, оған себеп не? Және басқа да ақботаның қандай талаптары бар, жарнамадан кейін алыстамаңыз. Жоқ, мен. Мүлдем. Мүлдем? Сонда мектептен кейін мүлдем оқымағансыз ба? Жоқ, түскем, екі курс оқып, өзім шығып кеттім еркімен. Не себептен? Мамандығын ұмытты. Аудан кейін түсетін ойыңыз болған жоқ па? Жоқ, енді түсінде отырмын. Пландар бар. Қандай мамандыққа? Негізі юридическийге түскім келеді. Мен үйдегілер автомеханикқа түсіріп салған ғой. Нағашыларым. Сонда Бота, сен үшін болашақ жарының дипломы міндетті түрде болу керек па? Жоқ. Қазіргі заманда менің ойымша дипломсыз ақ адам шарит етсе деген. Жоқ, мен өз басым маңызды деп ойлаймын. Ну, кому как? Маған особо маңызды емес. Диплом ату кеп, қаншама адам дипломды алып, үйінде шан басып жатады ғой. Қанша жыл оқу, это тоже еңбек, шыдамдылық. Көп адамдар шыдамай сразу екінші, бірінші курста кетіп қалады, білмеймін. Егер де бір оқуын шыдай алмаса, өмірде нені шыдай алады деп ойлаймын. Ну, егер өзіне ұнамаса, не үшін ол шыдау керек? Қанша диплом бар негізі? Де екі диплом бар. Қандай? Колледж и университет. Высшее образование ма? Иә. Молодец. Тиісе алмай қалдың ба? Жоқ, нәзік, мен де высшы бітірдім, бухгалтер мамандығын, бірақ мамандық бойынша жұмыс жасамаймын, өткен ұнамайды маған. Психологсың? Сен сонда психологияны дипломсыз орындап жүрсің ба әлі? Жоқ, жоғары оқу, мен есеп және аудитті бітірдім, а психологияны мен курстарын өттім, оған дипломым жоқ менің. Ааа, бәсе! Құдай, бәсе! Айсажа, микрофонды қос, содан кейін сөйлейсің. Жоқ, көбінесе адамдар жұмыс істемейді деп, бірақ та ол все равно дисциплина. Таңертең тұру, бару, коммуникация, ол бәрі әсер етеді, үйренеді. Бір нәрсені, зато өмірде бірнеше профессияны білесің. Любой моментте, любой жаққа кіріп кете аласың. А чем мектептен дымым жоқ, даже математиканы ештеңкені білмей отырасың, разнорабочий болып қара жұмыстарды жасап. Нәзік, ең бастысы, сенің жақсы көретін ісің, твое призвание, диплом маңызды емес, сен не ұнайтысаң, сонымен айналысу керексің. Жоқ, нәзік, әркімге арқалай ғой. Оқымаған ер-азаматтарға. Бұл қызы бір ай бой бақылап жұрым, танысуға келдім, өтініш маңырап кеттіңіздер шынымен ше. Мен қазір қызбен танысып алайын, сосын барып сұрақтарыңызға жауап берем. Дәулет енді қызбен танысу үшін сұрақ қой керексіз. Я тоже. Нәжерде маңырап деген сөзіңіз өте қате болды, нәжерге бізге деген сұласып болса, біз сізге... Жоқ, мен осы сөзіңіз үшін кешім сұрайым, просто мен қызбен танысып олайын, ұнатқаныңызмен сөйлесіп олайын. Енді онда не істеп отырсыз танысыпай, өзіңіз үндемей отырғаннан кейін қатысушылар сөйлеуге мәжбүр болады. Я осыдан оқымағанын осыдан білуге болады. Олай айтпаңыздар, шынымен алғашқы үміткеріме, пожалуйста, кім сай. Ақбота, жоқ, саған емес қой ол негізі. Негізі дұрыс емес сөз айтылды, факт дұрыс емес сөз айтылды. Оқыған кезде оқу мектебі екінші құрал, тәрбие құралы болып есептелінеді. Мектеп оқыған ғой қате. Ленин атамыз айтқандай, оқы және оқы. Иә, дұрыс, мен 30-ға келсемде оқимын негізі, әліге дейін курстарға барамын. Міне, пионер. Скоро оқиын деп отыр. Жақтар кеткен ба? Оқу оқымасаңыз да, Дәулет, кітап көп оқысаңыз. Рахмет, брат, байқаған үшін. Дәулет, қош келдің, салам алейкум. Негізінде вот мысалы келтірейікші, сен вот ер жігітсің, и саған кішкене бір қыз тараптан внимание жетпей жатыр да, и ол саған гүл жібереді. Сен не істейтін едің, қалай қарайтын едің осындай моментте? Сол гүл мәселесі. Білмеймін, өмірімде қыздан гүл алып көрмеген, бірақ. Жоқ, енді осындай момент болып қалады, не істейтін едің, қандай реакция болатын едің? Бірақ қарсы емес, бірақ бір түрлі сезім болады сияқты. Гүлді алатын едің, бірақ сосын айтатын едің, иә, бетіне. Бірақ қалай қарасаң, ұят қой. Бірақ аласың ба? Өзіңіз бересіз ба? Негізі я берем ғой. Ол просто ондай жағдайға жеткізді. Менен сұрамай деген ғой. Шақ мырза, мен айтып өтейінші осы жерде. Ол просто Дәулет ондай жағдайға жеткізбейтін еді деп ойлаймын. Өзі внимание беріп, қыздан гүл алмайтын еді деп ойлаймын. Сен танымайсың ғой, Дәулет. Жоқ, екінші вариант бар ғой. Сол гүлді қанша теңгелік сумма гүл болды, екі есе көп суммада подарка қайтарып сыйлай алуға болады, ренжіме деген
немен. Ниетпен, айс, сен істемеген нәрсе сол. Алғашқы үміткерің ешкім тиіспесің десең, өзің сұрақ қой. Сұрақ қойын. Сіздің толық отбасыдан шыққансыз ба, ата-анаңыз бар ма? Және де үйде қанша баласыздар? Жалғызбын. Жалғыз. Мамам мен папам, короче, туылғаннан айырылысқан. Мен нағаш апам, нағаш атам қолында өстім. Сол кісілермен, қазір әлі күнге апам бар, шүкір. Сол кісінің арқасында қазір жұмыс дегенде бізде автосервисіміз бар, сол жерде администратор болып жұмыс істеймін, ағамның автосервисінде. Ой, керемет. Дәулет, жалпы атам мен әжені ата-ана ретінде мойындайсың? Иә, мен мамамды как тәте деп айтам, туған әпкем сияқты болып кеткен. Екеуі екі жаққа бөлек тұрмыс құрып кетті. Сол себептен атам мен апамды мама, папа деп айтатын, бірақ атам өмірден қайтты. Апам бар, шүкір. Дәулет, енді қазақта жалпы ата-әженің қолында өскен жалғыз бала сен емессің ғой, бірақ дей келе мынандай бір дүние бар дейді, сол рас па, жоқ па? Мысалы, өзіңнің туған ата-анаң мен ара-қатынасың біраз алшақтау болады, яғни ата-ана ретінде ата-әжеңді қабылдайсың. Яғни сен мысалы өзіңнің биологиялық анаңның қасына келіп, ана деп, мысалы, не тәте деп, бір белгілі бір жақындықтарың бар ма, жоқ әлде кәдімгі бір ресми бір туысқан сияқты ғана ма? Бір-біріміздің үйімізге қонаққа барғанда ғана көрсеміз, ондай вообще жақын емес. Яғни тіпті тым жақын араласпайсыздар. Туған анам сияқты емес. Жылулық жоқ, сезілмейді ол кісіге, тартпайды. Сен өзің сол дәстүрге қалай қарайсың? Енді бір жасымнан почти туылғаннан апам баққан ғой, содан мама, мама деп сол кісі қатты жақын болып келеді. Мен өзімнің баламды ешқашан да даже ата-енем болса, тіпті өзім ата-анам болса да мен бермейтін едім. Қарсысың ол деп? Иә, қарсымын. Әркімге әрқалай, может, кейбіреулер жұмыс істегісі келетін шығар, мен баламды үлкенше қасында боламын. Істеген ошибкасын істегім келмейді. Наоборот, түзегім келеді сол ошибканы. Мысалға, Дәулет, қош келдің, бірақ ата-анаңмен сен сөйлесіп көрген жоқсың ғой деймін да, ол қандай мәселемен ажырап кетті? Мүмкін. Енді күнә екі жақтан да бар ғой. Иә, екі жақтан да бар ғой, сол мәселе болып тұр. Бірақ сен айтып отырсың да, қазіргі таңда мен анаммен араласпаймын деп. Мүмкін. Жоқ, қонаққа барғанда араласамын да, көріп тұрамын постоянно. Сөйлесіп сұрап көрдің бе сондай ситуацияларды? Сұрап көргем. Ал әкең мен ше? Әкем анамды жамандайды, анам әкемді жамандайды деп бір-бірін. Шақ мырза. Әкеңмен де араласасың? Әкеммен де араласам, былай барып тұрам, амандасып қал жағдайын біліп. Өз шақырады. Кешіріңіз, мында естіп жатырмын ғой тақырыптарды, бірақ та өзім ата-анаммен тұрмаған соң, бірақ та көп адамдарға сенбеймін. Өзі айтып жатыр, болашақта мен сондай тағдыр балама көрсетпеймін, білмеймін, сенбеймін. Мүмкін тура сондай қателікті қайталайды деп ойлаймын болашақта. Оу, сен өзің бұндай стереотиптерге наразы едің ғой? Жоқ, адамның өзіне байланысты. Не себептен? Себебі мен сол ортада өсіп жатырмын, ортада мен секілді адамдар көп. Бірақ та бәрі көбісі солай айтады да, сол қателікті көбісі де жасайды. Мүмкін мен де, мен осы адамдар, кейбір қасымдағы қоршап жатқан адамдарды көріп, соларға даже стимул аламын осындай болмау үшін. Бірақ та көбісі 90%-ы, 10%-інден тура ата-ананың қателігін жасайды. Жоқ, мен бұл жерде Дәулетті түсініп отырмын. Менде де примерно осындай ситуация ғой отбасымның ішінде. Мама мен папа мен бар да, бірақ қатты жақсы көремін оларды, бірақ кішкене қазір, иә, қазіргі уақытта мен осы бастап отырмын да, кішкене жылы көрсетуге, и саған да сондай совет берейін деп отырмын да, кішкене гордость алып тастау да, и мам, пап, даже ештеңе жасамаса да, жақсы көремін деп кішкене сөз бір екі рет шықса, уже привычка болып қалады да, и ішінде теплота будет, мне кажется. Мынандай ғой, әркімде әртүрлі. Мен анамды өтірік айтпаймын, туылғаннан кейін 10 жасымда бір рет, 16 жасымда бір рет көрдім. Қазақстанда болмаған, шетелде. А, шетелде болды. Иә, екінші күйеуі шетелдік азамат. Түркияның азаматы. Көшіп келгендерін осымен бір ақ жыл болды, содан кейін вообще қатты тартпайды мені. Тағы да білесіз ба, не үшін себептен сенбеймін? Мүмкін менің анам болғанда мен анаммен жақын тартылып сөйлесетін едім. Менде мүмкіндік сондай жоқ, себебі мен өз мамамды білмеймін қайда жатқан жүрген. Сізде мүмкіндік бар, но сол сіз сол мүмкіндікті қолданбай сөріңіз, онымен сөйлеспейсіз, сол себептен мен сізге сенбеймін. Кен сізде мүмкіндік бар, қолданбай жатсыз. Жоқ, мен де сөйлесемін ғой, просто тартпайды. Ол кісі как маған бір бөтен адам сияқты болып сезіледі өзіме. Қатты жақын тартпайды неліктен екен. Әкеме де қатты тартпайды. Мүлдем. Мен мұнда сізді түсінем, себебі менің нәзік екеуміз кеше анасы туралы сөйлескенде, мысалы менің де анам бар, менде сіздікі сияқты. Мен анамды көріп тұрам, бар екенін білем, бірақ Айса жан айтып отыр ғой, жақсы көрем деп айтып көрсе мүмкін дегендей. Мен анаммен сөйлескенде айтам, ол да айтады, мен сені жақсы көрем деп шынай айтады, бірақ мен қосыла салам, мен де сізді деп. Менде де ондай тартылыс жоқ, сол үшін мен де түсінем сізді. Мне кажется, ну,
это привычка просто. Обычно не сияқты болады, если тартылмаса, ол тартылмайтын сияқты мен. Просто ол қазір бар кезде бізге білінбейді ғой, ертең өмірден өтіп кеткенін неге айтпадым, неге просто қасында болмадым деген өкінші. Мен ол туралы, мен ол туралы ойлайым, әлі де ойлайым, себебі мен анам қатты ауырып қалатын кезде ойлайым, егер анам өліп қалса, құдай сақтасын әрине, бірақ мен ойлайым, мен оны бітіп. Анам қайтып кетті ғой, деп өзім андай, не мен қарамайым деп ойлаймын, мені бір, ну, болды, болды, жоқ-жоқ, біз бәріміз өмірден кетеміз деп қарайтын сияқты мен өзімді. Жоқ, ауыр айтып жатқан сияқтысын деймді. Анна, жалпы Анна мен Дәулетке айтқым келеді, негізі аналарын қазіргі таңға дейін тірі ғой әлі күнге дейін. Мүмкін бағалай білу керек сияқты, мен ойымша ол сендерде әлі күнге дейін өкініштерің бар, реніштерің бар. Соны айта алмағаннан кейін сендер дұрыс араласпайсыңдар. Мысалы келтіріп кетейінші, бізде 6 маусымда Айза деген қатысушы болды осы жерде. Ол кішкентай кезінде даже бөпе кезінде қалдырып жаңағыдай ситуацияға байланысты бірге болған жоқ. Одан кейін осы бағдарлама арқылы екеуі қазіргі таңда жақсы араласады. Сөйлесіп тұрады, ішіндегі заттардың барлығын айтқаннан кейін барып екеуі ана мен қызы секілді жақсы араласып тұрады. 27 жылда бірінші рет көрді ғой деймін, иә? 27-де. Мен анамен біз де араласып тұрамыз, тоқта айта салайыншы, кенжеге жауап беріңіз. Біз де араласып тұрамыз. Бірақ менде оған анам, мамам деген ондай сезім жоқ. Yeah. Тәтем сияқты мен... воспитательдерді мен больше Анна, не істеймін. Анна саған айтып кеп тұр. Дәулет. Может, қазір апам тірі болғаннан кейін қатты тартпай жүр. Может, yeah. Ол кісі өмірден кеткеннен кейін, может, жақын араласып кетерміз, білмеймін. Yeah, бірақ ана... жас қой, анам. Иә, yeah, Анна деген ол қандай жағдайда болсын, ол жаныңда табылатын жалғыз адам ғой. Дүниесіз пенде көкке сия алмайды, кей жігіт сиямын деп қиялдайды. Ауру болып жүре алмайтын тағыр кедей, жалғыз анағаны жамандыққа қиялмайды деген бір сөз бар ғой. Сол үшін сені нағыз жамандыққа қимайтын, сенің бұл өмірде бар екенін білетін, шынымен нағыз ол ана деп ойлаймын. Сол үшін анаңды ешқашан да олай айтпаған. Жоқ, мен Бектас, Бектас, мен кенже екеуімен келіспеймін. Олар баланың еш кінәсі жоқ, ата-ана да кінә. Не үшін баласын тастап кетті? Не үшін ол мама анасын іздеу керек? Баласын керек емес деп тастап кетті ғой ол. Мүмкін бір себеп болған шығар. Баланы жасауды біледі адамдар, бірақ туып тастап кетеді. Зарина, сен ертең ана болғанда соны түсінесің. Қазір сен отырасыңда не үшін тастап кетті? Мен ана болсам баламды ешқашан тастап кетпеймін далада. Тастап кеткен аналар ертең тастап кеткен жоқ. Ертеңгі айтасыз да, анамның қайтыс болып кетсе де, мен оған қайта қатты жыламаймын, өйткені маған оған жыл жоқ деп айтсаңдар. Зарина, ертең сендер аналы боласыңдар, сол кезде түсінесіңдер сол ситуацияны. Анасы айтады, анасы не заслуживает таких слов. Олай айтуға болмайды, Зарина. Бақ Дәулет. Бұл жерде Дәулеттің басында бір андай ситуация болмады да, ананы өзі іздейтінше, ертең бұйырса бір болады жағдай, бір ананы өзің іздейтіндейше, сен ананың беретін жылулығын бас апаң дедім ба, ол да бере алмайды, ешкім бере алмайды. Шынымен де Бақдәулеттің сөзін жалғастырып кетейін, иә? Шынымен ананың бір минутқа бола ма, мен қазір мына эфирде апамды көріп отыр, сондықтан бұл теманы жаба салайықшы. Жаба салған да жоқ. Неге апасы бере алмайды? Меніңше толықтай бере алады. Толықтай. Мысалға есейгенше анасын екі ақ рет көрген жан, иә, мысалға. Арасына сөйтіп айттыңыз ғой. Иә, қаншама жылдар салып. Ал апасы мықты ғой, апасы өсірді, апасы баласындай жақсы көрді. Апасы толықтай анасынан да асқан махаббат бере алады. Иә, бұл жерде ананың рөлін анасы әже салып отырды және бүкіл сол махаббатты берді деп ойлаймын. Және Азизаның мәселесінде, Камила, келісесің ғой, иә? Ананың талпынысы болды. Яғни Азиза өзі барып іздеген жоқ. Анасы жаңағы қызым деп бірнеше жыл бойы араласайықшы деп, ол әуелі жоқ деп, содан кейін студияға келіп, әйтеуір бір күресінің нәтижесінде, анасының күресінің нәтижесінде Азиза кішкене жібіп, жарайды, байқап көрейік деді. Енді Дәулеттің мысалы бір, ойбай, жетім өсті, ата-ананың жылулығынан кенде қалды деген әңгіме емес қой, иә? Ата-әжесі толығымен ата-ананың рөлін атқарып, жаңағы немерем емес, ұлым ретінде көріп, кәдімгі бүкіл жақсылықтарын аямай, иә, бір адамдай тәрбиелеп берді. Және менің ойымша кәдімгі бір аналық деген сезім, анам деген сезім әжеңе қазір. Дұрыс қой? Иә, дұрыс. Иә, сондықтан жаман болған жоқ. Мен қоса кетейінші. Жоқ, бір сөзіне. Сен дұрыс емес айтып отқан сияқтысың негізі. Менің бір ағам бар, өзінің балаларын қатты жақсы көрген, негізі қатты жақсы көремін деп ойлады. Бірақ та немересі туған кезде айтады да маған, мен бұрын балаларымды қатты жақсы көрмеппін дейді. Немере қатты ыстық болады екен да адамғашы. Сондықтан әжесі туралы, ата жеңнен қолында өскен адамдар туралы өйтіп айтпауыңды сұраймын. Жоқ, жоқ, мен бұл Дәулеттің өзіне айтып жатырмын да, сен өзің іздейсің деп жатырмын да. Ертең бір жылулық керек келген, керек болған кезде. Және анасына да бүйтіп айдалада тастап кетті баланы дегенге келіспеймін енді.
тастаса да, өзінің ата-анасына берді. Өзінің өмірі бар ғой, өзінің семьясы бар, мен оған қалай барамын. Айтпақшы, өзіңіздің сол анаңыздан, немесе әкеңізден бауырларыңыз бар ма? Жоқ, әкемнен бар негізі. Туған қарындасым бар, екі қарындасым бар. Ол жаңағы бауырларыңмен араласасың ба? Араласамын қарындастармен. Менің ойымша бір... Мамамның бірақ балаларымен араласпаймын. А, бар я олар? Ода бар, екі баласы бар, олмен тоже. Әкем жақтан, енді ол туған. Туған болып келеді ол, мамам жақтан туған емес. Просто мамамыз бар. Бұл таңдауыңыз ба сіздің? Е, мен таңдауым. Демек, анаңызға деген бір еншіңіз бар ғой? Жоқ, еншім мүлдем жоқ. Мен кем өскен жоқ. Мамам туған інісі бар, ағам. Жағдайы жақсы. Сол кісінің арқасында мен осы жағдайға жеттім. Сол кісі көмектесіп, оқуға түсіріп, поддержка. Я, Камила ханым, бұл жерде мен бір тақырыпқа кішкене наразы болып тұрмын, себебі сіз өзіңіз айттыңыз ғой жаңа. Бір егер де әжем дүниеден өтсе, мүмкін ол кісіге көңілімді аударатын едім деп. Сонда сіз үшін бір адам өмірден кету керек па, басқа адамның қадіріне жету үшін? Жоқ, туған адам емес, баққан адам жанға жылы болады. Мына тақырып көтеріліп отқан, баққан кісінің жүрегіне тиюі мүмкін, сондықтан дәулетті ыңғайсыз жағдайға қалдыруы мүмкін осы тақырып. Себебі өзі айтты ғой жаңа, бір кісі дүниеден өтсе деп өзінің әжесіне өзі айта өтті. Жоқ, өтсе бәлкім, может, мен барам, может, мен бармаймын, бірақ мен тақпай. Болжамы ғой, болжамы. Бір туысқандардың арасынан енді жоқ емес, бар ғой мысалға, иә, ондай қазір үлкен ересек кісі болып кеткен және апалар өмірден өткеннен кейін ешқайсысы анасын іздеп бір талпынған емес. Ол апасы анасы ретінде қалған өмір бақи, тіпті тіл тигізбейді, біреу қатты сөйлеп қойса ашуланып кетеді кәдімгідей, айтпа апам туралы ондай деген сияқты. Анасына ешқандай енді бір қатты жылулық көре алмаймын. Тағдыр енді, тағдыр не болса да тағдыр, және бұл тағдырлардың барлығын ашық айтып отырған дәулетке рахмет айту керек. Өйткені мысалы, өзі де қобалжып отыр, тансам деп шығып отыр, оның үстіне мынандай мысалы, енді екінің бірі бөлісе алмайтын мәселемен бөлісіп отыр. Жігіт менің ойымша таныстыққа әбден ашық сияқты. Бойын сұрады ғой, иә, бірінші ретте қыз. Сондықтан бұл драматургиядан гөрі бойын көрсін деген ниетпен шымылдықты ашамыз ба? Ашайық. Ашайық, кеттік. Қыздар бірінші бойдан бастайды, соншалықты маңызды ма? Иә. Өте. Өте маңызды. Өте маңызды. Не деген дискриминация? Бой қалай екен саған? Ұзын. Мен тем более каблуктамын ғой. Каблукпен де менен ұзын болып тұр. Яғни талғамнан шықты. Иә. 50% жүрегім жауланды дейсің. 30. 30. 30. Бой 30% жүрегін жаулайды екен. Енді сырт келбеті жігіттің болмаса, қасына қарасаш қасына. Неге барлығын балдарға беріп қояды екен, барлық қас кірпік. Иә, мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет, қуаныштымын. Бірінші күні батылдық танытып, мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Тіпті даже тоқып кеттім ғой. Сенің талғамыңда ма? Негізі бір ай бойы бақылағам. Сені түсіндім. Ботаның талғамында ма, Дәулет? Иә. Сырт келбеті, былай көшеде осындай жігіт келіп танысайық десе, иә дейтін едің. Иә, бірақ негізі мен кеше дұрыс емес айттым, түріне қатты қараймын деп ше. Жоқ, мен сіз өте сымбатты адамсыз, просто негізі бірінші очередь шешетін нәрсе ол еркектің андай өзіне уверенность болса, ол любой кезде любой қызды сындырып алады деп ойлаймын. Жаңағы Дәулет ұнады. Ақпытан енді Айсаз екеміз бір екі мосыра кездесіп қой, взгляд қандай талғамын бар екенін білеміз да, былай просто сыйластымдылық танытып айтып отқан сияқты. Жайық, мен сізге болып сыйластымдылық танытып танысқан етімін қателесіп. Жоқ, бірақ маған басқаша көздеріңмен қарағасын, былай қарамаған сізге ма? Қойыңызшы. Жоқ, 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 ұнамады, мен ойымша ұнамады. Сіз жаңағы жоғарғы білім маңызды деп ойлайсыз ба ер азаматтың өмірі? Негізі иә. Міндетті түрде болу керек па? Басында ойлағам, негізі армияға кетіп қалсам ба деп келіп тұрды. Повязка кеп тұр негізі қазір.
армияға кетіп, дальше военный негізі сол юридический сол үшін оқиын деп отырмын, армияға бармай. Болашақта өзіңізді сол құқық қорғау органдарында, немесе әскери қызметте көресіз, е? Жалпы болашағында әскери қызметкермен немесе құқық қорғау органдарында жұмыс істейтін, кәдімгі қауіпсіздікті сақтайтын қызметкердің жары болу қалай? Олар да бір белгілі, олардың жары болу ерекше бір еңбек деп айтсам болады, яғни. Я, ұнайды, бірақ именно военный адам болған қаламайым. Себебі ол адам, ешқа, ой, 15 күн үйде болып, 15 күн үйде болмай, сон ертең мен тұрмысқа шыққаннан кейін мен бала көтерем, содан кейін. Ой, айналайын, сен 15 күн үйде, 15 күн түзде емес, сен күйеуіңмен көшіп жүресің. А, гарнизоннан гарнизонға. Қойыңызшы, ұнамайды, ұнамайды. Я, енді военный болған қаламайым. Ботаға сұрақ қойыңызшы, егер де араларыңызда барлығы жақсы болып жатса, жігітіңізді әскерден күтуге дайынсыз ба? Екеуіңізді барлығы жақсы болып жатса, шынымен? Бәрі жақсы болып жатса, я дайымын. Бірақ кішкене сөйлесіп-сөйлесіп, сосын барып, мен армияға кетіп баратырым, күт деп айтса, жоқ. Жоқ, қыздар осылай айта береді, күтеміз, күтеміз деп. На самом деле, по факту, қазір күтетін армиядан қыздар жоқ. Ой, сені күтпей, кәдімгі тұрмысқа шығып кеткен біреу болғандай айттың ғой, кәдімгі. Әскерге барып кел. Иә, бір әскерге барып қайтып, жаңағы бектас мына жерде өліп қалды. Ол парыз сияқты бір еркектікші. Отан алдында просто бір барып. Дисциплина деген не екенін көргің келеді да, дисциплина вот. Прям Тараздың баласы екенін ощущается бар ғой. Кәдімгі даже отырысы сөйлегені, что-то родное. Майдай жағып отыр ма өзіңе? Жоқ, кәдімгі Тараздың типичный баласы ғой. Жоқ, дисциплина маңызды болса, ол да университетте, колледжде де бар ғой сол дисциплина. Правильно. Армиядан кәдімгідей достарым бар негізі. Кезінде андай көп сөйлейтін. Ха-ха, ху-ху. Осы келді бір ай болды. Аналар кәдімгідей уже серьезный, сабырлы, прикол ұстамайды кәдімгідей. Еркек болып келгенде бойлары өскен еще даже. Денелері шыққан. Күтемін. Күтемін. Мәссаған енді көрді күтемін деп отырсың. Ойнап отырмын. Бойын өседі деп отыр ғой. Қалжыңдап отырған ғой. Жарайды, сұрақ қояйыншы. Сіз мен таңдаған кезде қай жеріме қарап таңдадыңыз? Не ұнады? Дұрыс қой, мысалы, Данияр Балжанды мұрнына бола ұнады. Короче, мен бір болайық көріп жүрдім. Сосын сіздің қатысушы болып келгеніңізді, үміткер болып келгеніңізді көрдім да. И сосын Жайық мырзаға келгеніңізді де көрдім. И бір сөйлегеніңіз, тұралпетіңіз негізі. Сырт келбеті ғой, иә, былай ойбай жан дүниесі, сенің ішкі парасатың деп өтірік айтпай қойшы, иә. Сырт келбеті ғой, сырт келбеті ғой. Жалпы талғамыңда осындай қыздар ұнайды. Иә, сосын кеше отырдық балалармен отсақ. Короче, бір болай айтып жүрген ғой, ақбота, ақбота деп. Кеше қатысушы болып отырды деп естідім. Резко момент заявка жібердім. Редакцияға хабарластым, резко бірінші үміткер болайын деп хабарладым. Достарыңыздың арасында, қазір айтып алайын, достарыңыздың арасында спор болып, спортпен келген жоқсыз ба? Жоқ, ондай емес. Әжең, анаңызға айттыңыз ба? Әжем көріп отыр қазір. Әжеңізді айтып отырмын. Әжем көріп отыр. Хабар бар ма? Хабарда. Бізді көреді ғой. Көреді. Және ақбота деп таңдауыңды айттың ба өзің? Иә. Не дейді? Өзің көресің өз өміріңді деді ғой. Өзің көресің өз өміріңді. Шақ мырза бір сұрақ қойсам болады ма? Апам қарсы шықпайды, всегда қолдайды, давай, давай болды. Енді бір ақботаны сипаттайтындай бір мүмкіншілігі де болған жоқ қой, иә, өзі кеше ғана келді. Мүмкін бұзықтығын ұнатып келген шығар Шақ мырза. Бұзықтығын? Қыз өте бұзық қой, иә. Ошақтының қыздары өте бұзық болып келеді, және де ішінде тас жүрекпін деді ғой. Тас жүрек демекші, шынымен де тас жүрек келеді бір жағынан. Ру ғой ол, ру. Жүрегім тас емес, жұмсақ. Жоқ, мен таныстарым бар, шынымен де сондай. Мен осы кезде айта кетейінші, бізде Ақботан менің подругам ғой, енді құрбым, араласқанбыз. Подругамыз біз, иә, құрбымыз, өзің айта кетші, подругамыз деп бәріне. Сұрақ. Біз құрбымыз бүгіннен бастап. Кішкене андай хитрая, қатты еркелейді, тез қырсыққа, тез ренжейді. Негізі өзіңіздің мінезіңіз туралы айтып беріңізші. Қыз ашуланып дегенде қызды қалай басуға тырысасыз? Ашумен ба, әлде жылы жылы сөздермен ба? Мен осыны айта кетейінші, пожалуйста. Кішкене хитрая дейм. Енді дұрыс қой, мен ашық айтып жатырмын, дұрыс айтып жатырмын ғой. Я негізі мен олай, бірақ хитрая дегенде. Ол әрбір қызда өзінің бір хитрисі болу керек. Мінезін зертте, Дәулет, мінезін зертте, өйткені қазір мысалы мына жерде талқылаудан көрі менің ойымша Медина шайын ішіп тұрып, кәдімгі тәтті шаймен әдемі әңгіме өрбітсеңдер, мінезін өзің байқайсың. Өйткені әзірге жақын, ащы қалжыңдайды, тиісіп қалуы мүмкін, тілмен шағып алады. Егер Ақбота өзі сырласу кафесіне барғысы келсе, иә, барамыз. Шығарып салайық.